Сәлем, достар! Қайта қауышқанымызға өте қуаныштымыз. Кофе Брейк хабарын кезекті саны басталды. Бағдарлама тізгінде мен Жандос Астемір. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы жаста болса кино әлемінде қанат қағып келе жатқан, қадам басып келе жатқан кентаулық жас Ердәулет Сұлтанбай. Бізді аңдып жүрген адамдар бар. Біз оларды аулаушылар дейміз. Олар ұсталса, әртүрлі эксперименттер жасайды. Олар өздерінің пайдасын ойлайтындар. Аулаушылар ұстап алса аямайды. Олар бізді қалай табады? Олардың арнайы көзілдіріктері бар. Дененің жылуы арқылы бізді көре алады. Сондықтан да сақ бол. Қош келдің. Қош көрдік. Жағдайың қалай? Жақсы, аман сен. Киноға түсем деп ойладың ба? Ойладым өзім. Осы анау осы Түркістанда ағам театрда жұмыс жасайды, Райымбек Сейтметовте. Мен өзім ағам айтында, аға, мен киноға түскім келеді, киноға шақырасыз ба, менде кастинг болса дедім. Күтіп жүрдім, сұрадым бір кезде. Үйде далада жүрген мен, бір кезде әжеме, ағам жар-жар сәпшене. Сіздің балаңыз мынандай 18 наурызда Шымкент қаласында кастинг болып жатыр, соған барыңыздар деді. Әже екеуміз бардық, бәрі дайындалып жатыр, мен дайындалмай бардым. Әжем айтты, осы баламыз сен өте алмайсың ау деді. Бір кезде мен очередім кірді. Бір кезде енді сөйлеп жатырмын, бәрі айтып жатыр. Енді соңында өттім деді маған қағаз берді. Әжеме қарай жүгірдім. Әже, мен өттім кастингтен, көрдіңіз ба дедім. Әжем қуанып бәрі. Содан 3 ай оқыдым ол киностудияда. Үйретті өздері. Өздері үйретті. Сосын көрінбейтін бала деген киноға түстім. Мен атым ұл болсын, мен робот емеспін деген киноларға түстім да. Сосын енді әже айтты. Мен өзім айттым әжеге. Әже, мен басқа киностудияға ауысам дедім. Сөйтіп Реал Фокс деген киностудияға бардым, мынау Қалқан Құлақ дегенде ойнайтын жерге. Сосын ол жерде енді оқып жатырмын, енді ол жерде өнерде келе жатқаным өзім 3 жыл болды. Енді ол жерде Моншадағы әңгіме деген киноны түсіріп жатыр, комедиялық кино, 1.5 сағаттық. Оны телевизорға шығару мүмкін, 31-каналға. Ол не мақсатта? Моншадағы әңгіме ма? Ол комедия. Біз ол комедия жанрында ойнайтын рөлді, біз күлкілі нәрсе айтамыз, күлдіріп адамдарды рөлге кіріп, кәдім күлкілі нәрсе айтып, сол жерде күлкілі нәрселерді ойнап, күлкілі көріністі қорып, сол жерде дайындалып, сондай кино. Кастинг барысында не көрсеттің? Алғашқы Мейрам студиясы. Мейрам кастингке қабылданатын кезде өздері маған сондай сұрақ қойды, мен ұмытып қалдым. Сұрақ қойды, мынандай нәрсе деді, соны ұмытып қалдым. 3 жыл болды. Образдар сомдадың ба? Сондай образ сомдадым. Жұмабек деген баланың рөлін ойнадың, иә? Көрінбейтін балада. Көрінбейтін баланың сценарийі қандай бағытта? Бірінші бір көрінбейтін адам болады, больницада жатады ол бала. Мен өзім басты рөлдемін, мен көрінбеймін вообще адамдарға. Бір кезде ол бала больницада жатады, мен оған дәрі апарып беремін. Сен мына дәріні ішсең, сен жазыласың дедім. Сосын маған айттым, ол балаға айттым мен, сен мына дәріні ішсең, көрінбейтін адам болып кетесің. Ол айтты, о, тема ғой деді. Мен айттым оған, несі тема, жүресің, дені дұрыс тамақ жей алмай деді. Содан кейін басталды. Ол көрінбейтін бала болып кетті, мен екінші досым болып кетті кинода. Ол қазір Шымкент қаласында өнер адамдармен киноға түсіп жатыр ол. Олармен әлі күнге дейін араласып тұрасың ба? Олармен араласып тұрамын. Хабарласып? Жоқ, бірақ досыммен хабарласам, көрінбейтін болады екінші досыммен. Ол қазір Шымкентте Күзет қарлығаш деген киноға түсіп жатыр өнер адамдарымен. Үлкен тұлғалармен? Үлкен тұлғалар олар. Телевизорға шығарады. Қанша киноға түсті ол? Супер келіншекке, Үлкен үйге түсті. Ол қазақ фильмде оқып жатыр қазір ол бала Алматыда. Көрінбейтін бала арқылы танылдың сен, иә? Танылдым, иә. Қалайша айтқанда, сен көрінбейтін балаға түседі дегенді естігенде үйіңдегілер, я болмаса сыныптастарың қалай қабылдады? Сендегі болмаса? Мен киноға түстім, кино ютуб каналына шықты. Бір кезде мектепке бардым, енді андайда тұрық қой, кіруге. Бір кезде кішкентайдан дәл көздерім менде, мына көрінбейтін бала емес па, андай мындай, көшеде жүрсем айтады, көрінбейтін бала емессің ба? Бүгін қанша адам айтты, жаңа бір қыз айтты, сенімен суретке түсуге бола ма деп. Сен суретке түсесің ба? Түсемін әрине. Автограф сұраймай ма? Жоқ, сурет қана сұрайды мені. Әзірге? Әзірге, иә.
Тегін сөйсің? Тегін, онда жоқ. Ақ сұрамайсың? Жоқ, ақ сұрамайсың. Көрінбейтін балаға түсесің дегенде атаның қалай қарады? Атаның бар ба? Атаның бар, енді бәрі ақылдасы, мына баланы кино театрға, киноға түссін деді. Бір кезде үйдегілер қуанып кетті. Менің балам киноға түсіп жатыр деп, мамам инстаграмға салып, менің балам кино шығады көріңдер деп, бәрі қуанып кетті. Сценарий жаттадым. Қанша уақыт жаттадың? Сценарийді аргетте бір аптада жаттадым. Қай сыныпта оқисың қазір? Сегіз. Сегіз. Әдебиет сабағынан тақпақ берсе демде жаттап аласың ба өлеңдерді? Тақпақ бермейді бізге ондай. Ондай бермей ма қазір? Жоқ, ондай. Түсінік айту, жазу. Сол жағында. Киноға түскен қандай екен енді? Киноға түскен өте жақсы екен. Қиын жақтары болды ма? Қиын жақтары болды. Біз мысалы рөлді ойнап келе жатамыз. Мен мысалы бір рөлді қате істеп қойсам, киноның басынан бастап қайтадан түсіреді. Қайтадан түсіреді. Ренжит балдар. Сен ал дұрыстап ойнамайсың, сен кесірінен басынан түсіретін болдық қой деп. Қанша рет ондай болды көрмейтін балада. Оны Шымкент қаласына түсірдік. Шымкент қаласына? Иә. Өзінде? Өзінде. Шымкент. Түсінікті. Содан кейін арнайы киноларға шақыртулар болды ма? Мені шақырту болған жоқ, енді ауылға бардым, ағам мен. Ағам айтты, сен мынандай рөлді ойна деді да. Мен ағам хан болып ойнады да, бір ас беріп жатыр екен, бір үлкен енді андай сценарий бойынша болды. Сценарий бойынша ас беріп жатыр екен, соған мен ағам ортада тұрды, мен інім екеуім бардым. Інім әкелді, сосын сол жерде тұрдық, ағам қасында сол жерде ойнадық, атқа міндік, былай да жүрдік, сол аста бірінші сол табысым содан таптым, ақша берді сол жерде. Жалпы сен киноға шақырсам қанша сұрайсың? Көп сценарий болған білмейміз ғой. Сценарийіне қарайсың ба? Сценарийіне қараймын. Қысқа метражды кинофильмдерге ше? Түсіп беремін оған. Түсіп бересің, иә? Иә. Айшайқында. Енді сен ол жерде көрінбейтін адамды қосалқы рөлде ойнадың, иә, былайша айтқанда. Басты рөлде ойнағың келе ма? Кімдерді сомдағың келеді алдағы уақытта? Алдағы уақытта мен бай отбасында тұратын байдың баласы болып, дәу екі этажын үйде сондай кино түсірсем ба дейді. Сондай киноға түскім келеді. Үлкен үйге түскім келеді. Көп киноларға түскім келеді. Көрінбейтін адамнан кейін сені екінші киноға түсір. Қандай дедің? Мен робот емесім деп, қысқа жер ол. Ол не жөнінде? Ол бір адам робот болып кетеді да, өзімен өзі. Бір кезде оны милициялар қамап тастайды. Ол бірінші аспаннан андай келді. Өзге планеталықтар, иә, өзге планеталық келді. Сол түсті жерге ғаламшарға. Бір кезде ойнап атты, сөйтіп ол түсті, өзін таныстырды робот. Ол милициялар іздеді, іздеуге салды, ұсталды. Ол түрмеге қамалды. Содан кейін шықты, ойнады. Бір кезде мен андай жерде ойнадым. Мен бұзық бала болып ойнадым ода. Мен айнаның терезесін сындырып кетемін мектептің. Сосын андай аулаушылар деген бар да, сол милициялар, солар мені ұстап алды. Сондай сұрақ қойды, мен байлап кетті. Ол милициялардың өздерін робот байлап кетті. Сосын мен ананың ішінен шығып әйтеуір соларға бардым да, міне мейірімді жандай келіп қалды деп оларды да құтқардым мен. Сонда сен өзге планеталықтармен дос болдың. Бұзық баланың рөлін ойнадың мұнда, иә? Иә, бұзық баланың рөлін ойнадым. Өмірде бұзықсың ба? Жоқ. Ұрысып төбелесіп балдармен? Жоқ, ондай емеспін. Ондай болған жоқ па? Жоқ. Төбелескен болды, бірақ төбелесесің ғой, төбелеспейтін бала жоқ қой. Одан кейінгі киноларың қандай болды? Менің атым ұл болсын деген, ол кішкентай шағын рөл. Әшейін тұрамын да, сол бір баламен сөйлесіп. Үлкейгенде кім болғың келеді? Актер болғым келеді. Бола осы салада, иә? Иә. Әрімен қарай қандай киноларға түскің келеді? Кімнің рөлін сомдағың келеді? Кімнің рөлін? Үлкен үйде бар ғой, мадияр ше? Жас бала. Жас бала. Соның рөлін сомдағым келеді. Сосын Ұлы дала комедиясында төрағайдың рөлін сомдағым келеді. Әртүрлі көп сондай арманым бар да, болашақта сондай киноға түссем мен деп жүреді. Жолдастарың айтпай ма? Қалай киноға түстің, бізді түсейікші? Айттым, иә. Ертебан деген балан сол киноға түсуді оқып жатыр ол.
Еркін сонда шақырдым. Бәрі айтады, айтам бәріне. Шымкент қаласында мынандай жерде кастинг болады. Соған барып өтесің, қабылданасың деп. Көрінбейтін адамды мен YouTube-тан әлеуметтік желісінен көрдім. Астында комментарийді оқыдым. Мынау сіздің сыныптағы Ердәулет деген Жұмабек. Жұмабек. Мен танимын бұл баланы деген. Оны бар ма енді? Кластастарым жазған, туысқандарым бар, маман достары бар енді жан жақтан. Олар сені қалай атайды қазір? Мені ма? Мен өзім атымен атайды. Актер дейді, актер. Актер деп айта ма? Өзіңе солай атаған ұнай ма? Ұнайды. Түсінікті. Одан кейін қазір басқа кино студиямен жұмыс жасап жатсың? Басқа кино студия ауыстым, иә. Ода да оқып бітірдім мен. Бітіріп кино. Қанша жыл оқыдың? Ол жақта 3 ай оқыдым. Оқу барысында нені үйретті саған? Не үйрендің ол жерде? Би сабағы деген болады. Тіл сабағы деген болады. Өнер сабағы деген болады. Би сабағы бейсін, өнер камераға қарамауды үйретеді, кинода қалай ойнайсың. Соның бәрін үйретеді. Сабақтар. Соның бәрінен өткеннен кейін барып кино түсіресің бе? Киноны әзірге тек Шымкент қаласында түсіріп жатыр ма? Жоқ, мен оқып жатқан киностудия Жамбылға барып келді. Чемпион деген киностудияны түсіріп қайтты. Енді Құдай қалса 1-2 аптадан кейін дубляж болып жатыр ол жақта. Соны біткеннен кейін енді біздің киноға түседі. Бастайды? Бастайды. Қандай киноларды жақсы көресің өзің? Көбінесе үлкен үй көремін, сосын Зың-зың күлпашты көремін. Солар қызық. Комедия, Зың-зың күлпаш. Үлкен үй мағыналы, өнегелі, мағынасы бар кинода. Терең ой салатын киноларға түскің келеді, былайша айтқанда. Иә. Басқа актерлардан арнайы стажирбе алмасқан кездерің болды ма? Кімдерді кездестің актерлармен? Актер. Зың-зың күлпашты ойнаған. Наконай, Наконай. Наконай. Наконайды көрдім. Сосын сол екеуін көрдім. Сосын актер Махамбетті көрдім. Кілт ойнаған. Шымкент қаласында тұрады ол. Сосын сол үшеуін көрдім. Қалқан құлаққа сен түскен жоқсың, иә? Қалқан құлаққа. Бірақ көрдің, иә? Көрдім. Ол балан көрдім. Бірге оқимыз қазір. Қазір бірге оқ. Ол бітіріп кеткен ол. Киноға түсіп тұр. Сол кезде басталды ма шіркін, мен осылар секілді ойнасам ғой деген? Бірінші томпақты көрдім, томпақ деген балапанда көрсетті. Мен киноға түсем ғой деп инстаграм, ол кезде білмеймін оны екенін. Кішкентай кезімде ағам айттым, киноға түскім келеді ағам мен дедім. 10 жасыма бастадым ғой барып сол жаққа Шымкентке. Өзім барып келеді, әжем 2-3 рет апарып әкелді жолда, білдім де өзімше әжеммен әже айтты, өзің бара аласың ба деді, бара аламын деді. Әжем үйдегілер сенеді да маған. Барып келдік екеуі. Мен бір өзім бардым Алматыға да, барып келген қорықпаймын да. Сенеді да үйдегілер маған. Алматыға барып келдім дейсің ба? Иә. Осы кино бойынша ма? Жоқ, қыдырып. Қыдырып, иә? Иә. Түсінікті. Жалпы ұстаздарың қалай қарайды? Сабағыңа кедергі болып отқан жоқ болды? Жоқ. Суота воскресенье барам, сабақ оқитын кезде бұрында суббота воскресенье баратын едім. Ал бірақ киноға түсетін кезде қағаз жазып берді ғой, сұраныс хат. Жіберуіңізді сұраған кезде. Кино барысында мысалы Жұмабекті ойнадың, сосын тағы басқа да рөлдерді ойнадың, қайсысы саған жақындау болды, оңай болды? Оңай болғанда анау мен рөл демесінде бұзық баланың рөлі болды. Шағым деді, көрінбейтін бала да оңай болды, бірақ қателіктер көп болды ауда. Жақсы, ниетіңе жет дейміз. Жалпы уақыт бөліп біздің студиямызға келгеніңе алғыс айтамыз. Келесі кездескенше қош есен, сау болыңыздар.